Кеш жарык, құрметті достар, қонақтар, инвесторлар, серіктестер, бүгінгі күздің әдемі кешінде тағы бір кездескенімізге өте қуаныштымын. Бәрімізге осы алдымыздағы уақытта сәттілік тілеймін. Рахмет, бестік. Даусым естіліп тұрған болса, ары қарай біз таныстығымызды, жұмысымызды бастаймыз. Бүгінгі күні осы уақыттан бастап 40-50 минут ішінде мен сіздермен бірге болып Британдық инвестициялық қор Sincere Group компаниясының ұсынып отырған заманауи бағдарламасымен таныстырмақпын. Сол бағдарламаны танысып, өздеріңізге бір жақсы шешім қабылдасаңыз, ол маған да үлкен зор мақтаныш болады. Менің де еңбегімнің сәлде болса іске асқаны деп санаймын. Мен есім Фарида, Ақтау қаласы Sincere Group компаниясының инвесторы. Алдағы уақытта осы компанияның өте тамаша бағдарламасымен таныстырмақпын. Енді бірге отырғаннан кейін, сіз осы бағдарламаны танысқалы келгеннен кейін, сізге әңгіме не туралы болады деген ой бар шығар. Сізде әңгіме ақша туралы болады. Не бүгінгі күнге дейін қай-қайсымыз да ақша табуды білеміз. Ақша тауып, соны жұмсауды да білеміз. Сол ақшаны тауып, жұмсаудың арасында жақсы жерге қойып, оны өзімізге қызмет еткізуге жұмыстануға болады. Ақшаның өмірде әр түрлі орны бар екен, соның ішінде екі жақты орны бар екен. Оның бірі біз ақшаға қызмет етеміз, екіншісі ақша бізге қызмет етеді. Біз өмір бойы ақша табуға қызмет етіп тынбай еңбек еткен болсақ, бір кездері ақша бізге қызмет ететін жайды да істеп қоюға мүмкіндік бар екен. Егер сіз осы Sincere System Group компаниясының бағдарламаларын пайдалана отырып, ақшаны өзіңізге жұмыс жасатып қоюға мүмкіндік алуға сізге мүмкіндік бар. Міне осыны сіздің шешім қабылдауыңызға мен себепкер болсам, ол жаңағы айтқан бір қуанышты жағдайдың бірі. Енді ақшаға байланысты тағы бір мүмкіндік, ақшаға байланысты тағы бір жағдайлар бар. Мына төрт түрлі формула бар екен ақшаға байланысты. Оның бірі кедейлік формуласы, немесе біз тапқан табысымыздан шыққан шығысымызды алып тастасақ үнемі қарыз болып отырамыз екен. Міне біздің адамдардың ішінде ондай адамдар көптен көп. Оның барлығы қаржылық сауатсыздықтың қырсығы. Ал бір жағдайда біз тапқан табысымыздан шыққан шығысымызды алып тастағанда үнемі нөл болып отырамыз екен. Ол да дұрыс емес жағдай. Ал үшінші бір жағдайда тапқан табысымыздан шығысты алып тастағанда белгілі бір сумма қалады, бірақ белгілі бір уақыттан кейін оны да жойып тастап қайтадан нөл болып отырамыз екен. Міне ол үш формулада біздің өмірімізде ары қарай пайызға өмір сүру, немесе сол ақшаның қажетті деңгейде болуына мүмкіндік бермейді. Ал төртінші формула, ол байлық формуласы, онда сіз тапқан ақшаңыздан сауған ақшаңызды, жұмсаған ақшаңызды алып тастаған кезде белгілі бір капитал жинап, оны жақсы жерге қою арқылы пайызға өмір сүру. Немесе пайызын пайдалану ол бізге жақсы жағдайда келеді екен. Міне біз осы төртінші жағдайды қалай пайдалана аламыз, сол дәрежеге қалай жетеміз, соның барлығын Британдық инвестициялық қор Sincere Group компаниясының ұсынып отырған бағдарламаларын пайдалана отырып жетуге болады. Енді біз ақша жинау, жинақ дегенде біздің ата бабамыз жинақ жасау дегенді әуелден білген, жасаған, және оны малмен жасап отырып ұрпақтан ұрпаққа еншілеп беріп отырған. А біз өкінішке орай кеңес үкіметінен кейінгі уақыттарда, кеңес үкіметі тұсында біз жоспарлы айлықтан айлыққа барлығы жетіп, ертең күніміздің барлығы жоспарлы болғандықтан біз сол бейжай күнге үйреніп қалдық та кейін ол жағдайларды жасамай қалдық. Ал енді соңғы, міне соңғы 10 жылдардың ішінде инвестиция дегенімізге құлақ асып,
инвестицияға мән беріп келе жатқанымыз бар. Жалпы инвестиция жасау не үшін керек? Инвестиция ертеңгі күнімізді ойлаған адамдар мүмкіндігіне қарай әр түрлі жерлерге инвестиция жасауға болады. Және оның барлығы уақыт керек. Қазақта бір мақал бар. Алтыдан жинасаң асат, жеттен жинасаң жетет. Бұл қандай мәні бар бұл мақалдың? Бұл мақалдың бір жылдың өзі белгілі бір уақытты рөл маңызды екенін көрсетіп тұр. Сонда бұл жерде уақыттың маңызы өте зор. Енді инвестиция жасау ертең күніміз үшін қажет. Және де біздің өмірімізде қандай күй кешеміз? Біз 20-22 жасқа дейін балалық жастық шағымызда көбіне ата-ананың қарауында боламыз, немесе оқимыз. Әлі біз инвестиция жасауға қатты мүмкіндіктеріміз болмайды. Кейбір ғана жағдайда адамдар болмаса, көпшілік жағдайда инвестицияның жасаудың орнына ол оқу оқып, әлі жұмысқа қатты кірісіп кете алмай жүреді біздің жастарымыз. Ал 22 жас пен 63, біз жерде 60 көрінген, бірақ енді 63 жастың арасында бізде зейнетке шыққанша еңбек етіп, белсенді өмір кезеңінде біз міндетті түрде инвестиция жасауымыз керек. Қазір сіз қандай жаста болсаңыз да, инвестиция жасау кеш емес. Қай жаста болсаңыз да, бүгінгі күннен бастап шешім қабылдап, қандай өзіңізге ыңғайлы сумадан бастап, сіз осы Sincere Group компаниясының ұсынып отырған бағдарламасын пайдалансаңыз, кеш қалмайсыз. Ал бізде 60-63 жасқа дейін еңбек етеді, тынымсыз еңбек етеді деп айтуға болады. Тынымсыз еңбек етеді, содан кейін күрт төмен қалады. Себебі сол деңгейде қалып жатқан адамдар аз. Бұл себебі бізде зейнетке қалған уақытта тауып жүрген табысымыздың 3-тен 1-і, 4-тен 1-іне ғана зейнетақыға қалады. Ол кезде адамның бір күйзеліс кезеңі басталуы мүмкін. Немесе көпшілік адамдар жұмыстан шыққысы келмей, жұмыста қалады. Ол жұмыста қалады деген не? Кейбіреулер әдет, сол жұмыс жасай бергенде әдетке айналдырып қалуы мүмкін. Кейбіреулер жалақы үшін қалуы мүмкін. Себебі зейнетақы бізді қанағаттандырмайды. Ал біз 22 жастан, тіпті 22 емес, одан да ертерек бастаған болсақ, тіпті жақсы. Болмаса, қазір қай жаста болсаңыз да, инвестиция жасау арқылы сіз 60 жасқа дейін зейнетке қалғанша бір белгілі бір сумманы өзіңізге пайыз әкелетін қылып қойсаңыз, онда сіз зейнетке қарамай-ақ, қиналмай сол деңгейде өмір сүруге болады. Оның барлығы біздің кеңес үкіметінен кейінгі елдердің барлығында ұқсас, ал Европа елдерінде сол зейнетке қалғаннан кейін олар сол деңгейде қалады да, соның арқасында рақаттанып, ел қыдырып, аралап демалысқа түседі. Бізде зейнетке қалғаннан кейін демалысқа көп қыдыру деген болмай жатады. Соның барлығын біз алдағы бір уақыттарда дұрыс жағына қарай айналдырып алуымызға мүмкіндік бар. Енді инвестицияның қандай түрлері бар? Инвестицияның жылжымайтын мүлік, банктағы салымдар, бағалы металдар, құнды қағаздар, облигациялар, криптовалюталар, айырбасы арасында алып сату немесе форекс. Міне осындай инвестицияның кейбір түрлерін алатын болсақ, оған әр түрлі жағдайда қарауға болады, және оның мүмкіндігіне қарай қай бірінде пайдалануға болады. Бірақ біреуінің болмаса, біреуінің жақсы жағы мен жаман жақтары да бар. Кейбіреулерінде мысалы жылжымайтын мүлікті сіз әлі салынбай жатқан, жаңа салынайын деп жатқан мысалы пәтер алатын болсаңыз, немесе өндірістік бір орындарды алатын болсаңыз, енді салынып жатқанға жаңадан ақша салып барып алсаңыз, сіз арзанға алуыңыз мүмкін. Одан кейін оны пайдаланған уақытта
бәрібір сіз оған үнемі шығын шығарып отырасыз. Себебі ол тозат, күрделі жөндеуден өткізу керек болады. Үнемі осылай сіз оған шығын шығарып отырыңыз. Тапқан табысыңызбен бірге шыққан шығыс екеуі кейбір уақытта тең болып қалуы мүмкін. Ал банкта салымдар, өздеріңіз білесіздер, бүгінгі таңда 10-12% теңгемен десе де оны инфляция жеп қояды. Ал доллар мен евро мен шетелдік валютамен салып отырсаңыз, сіз 1% одан да төмен, ол тек қана сақтау деп санауға болады. Ал бағалы металдар, құнды қағаздар, облигациялар, бұлар да инвестицияның жақсы түрлері, бірақ бұлар ұзақ уақытты талап етеді және белгілі бір білімді талап етеді. Сіз себебі білмесеңіз дұрыс, қайда салу керек, қандай облигация алу керек, қандай құнды қағаз алу керек екен білмесеңіз, мамандарға сүйенуге тура келеді, немесе қосымша білім алуға тура келеді. Сондықтан оларды да таңдау қиындау. Криптовалюталар бүгінгі таңдағы жаңа заманауи валюталардың бірі, оған да қосымша білім керек. Себебі оның толқымалы, бір белгілі бір дәрежемен өспейді, оны енді көбірек білімділік қажет етеді. Айырбас арасындағы алыпсату немесе форекс, бүгінгі күні біздің тоқталатынымыз осы, айырбас арасындағы алыпсату, ол не деген сөз? Форекс дегеніміз не? Форекс дегеніміз валюталар арасындағы айырмашылықтан көретін пайда. Нарықта бұл форекс 20-шы ғасырдың 70-ші жылдарынан бастап жұмыс жасап келе жатыр. Және нарықта бүгінгі таңда өте қарқынды дамып жатқан нарықтың бір түрі. Бүгінгі таңда халықаралық банктардың есеп айырысу банктарының деректеріне сүйенетін болсақ, бүгінгі таңда бір күнде 6-7 триллион америкалық доллар айналымда екен форексте. Бұл не деген сөз? Бұл көп ақша айналған жерде сіз кішкене азғантай айырманың өзінен көп пайда көресіз деген сөз. Міне бүгінгі таңда Sincere Group компаниясы осы салымшылардың ақшасын форексте айналдыру арқылы сізге табыса келеді. Қарапайым тілмен айтқанда осы. Мысалы, сіздер кез келген уақытта бір долларды немесе евроны сатып алып, оны белгілі бір уақыттан кейін курс өскен кезде сатып пайда көруге соны ойлаған болуыңыз да мүмкін. Онда сіз уақытпен күтесіз біраз. Біраз күту арқылы банктардан айырбастап, одан пайдасын көрген де боларсыз. А мында минутына, секундына ол айырбас өтіп жатыр. Бірнеше топ валюталардың арасында, сондықтан оны сіз күні бойы сол айырбас арасынан айырмасының пайдасын көріп отыруға мүмкіндік бар. Және оны қолмен сауда емес, бүгінгі таңда жасанды интеллектті пайдалану арқылы компания осы форексте жұмыс жасатып отыр. Және әртүрлі білікті мамандарды пайдалану арқылы, білікті мекемелерді пайдалану арқылы осы жұмысты атқарып отыр. Жасанды интеллекттің қолмен саудадан қандай айырмашылықтары бар десек, жасанды интеллект немесе роботтардың бірнеше аналитикалық топ бірнеше күн жұмыс жасайтын, апталап жасайтын жұмысын бірнеше минутта ғана жасап тастайды екен. Және 24-5 деген жүйемен робот сауданың адамның қатысуынсыз, жалақысыз, ұйқысыз, тамақсыз, демалсыз, шаршамай үздіксіз жүзеге асырады. Сонымен бірге тиімді алгоритмдар пайдаланады сауданың. Сауда саттық пайда келетін алдын ала тексерілген алгоритм бойынша жүзеге асырылады екен. Онымен бірге жедел орындау. Робот лезде басылған шешімдерді орындайды. Бұл шығынның азайып, пайданың әкелу, пайда келуге
әкелуге бағытталған. Және жасанды интеллекті пайдалану дегеніміз және артықшылықтарын бүгінгі таңда жасанды интеллектке қарай бет бұрып отырған бірнеше көптеген банктар мен биржалар жасанды интеллектті пайдалану үшін бүгінгі таңда миллиардтаған доллар инвестициялап отыр. Ол болашақтың қолындағы нәрсе. Болашақта жасанды интеллектті пайдалану арқылы көп нәрселер іске асады деп күтілуде. Және бұл классикалық алгоритм саудаға қарағанда анағұрлым дамыған қаржы нарығындағы сауда саттықтың максималды пайда табуына әкеліп соқтыратын келесі қадам. Жасанды интеллект өз жұмысын әр секунд сайын жетілдіріп, үздіксіз білім алады екен. Және жасанды интеллект бір жасалған қателікті қайталамайды, үнемі өзінің сол қателіктерінен білім алып, үздіксіз алға қарай дамып отырады екен. Бүгінгі таңда осы біз айтып отырған бағдарламаны 140 елден 24.500-ден көп инвесторлар пайдаланып отыр. Және 15-тен артық заңды тұлға пайдаланып отыр. Сонымен бірге 75-тен артық қызметкерлер күніне компанияның дамуына қызмет етіп отыр. Және компанияның алға қойған жоспарларының ішінде әр елдерде өкілеттіктер ашылу жоспарланған болса, Қазақстанда бір жыл бұрын ресми өкілеттілік ашылып, міне қазан айының бірінде соның бір жылдылығы тойланды. Астанамыз Нұр Сұлтан қаласында Сарайшық 34 деген адресте біздің ресми өкілеттіліктің офисі бар. Және егер сіз Астанадан болатын болсаңыз, немесе жолыңыз барып атсаңыз, сол офисқа барып, білікті мамандардан кеңес алуға болады. Және компания өзі жоспарлағандай ары қарай Ресейдің бірнеше қаласында, ары қарай Белоруссия, Германия, Эстония, Индияда өзінің өкілеттіктерін ашуға жоспарлап, және ол бірте-бірте орындалып келе жатыр. Қазақстанда сонымен қатар Қарағандыда және Алматыда өткен аптаның ішінде Алматыда да ресми офис ашылды. Және сол офиста білікті мамандар отыр, солардан кеңес алуыңызға болады. Енді компания жаңа айтып отқан жасанды интеллектті қайдан алып отыр деген сұраққа жауап беретін болсақ, Century Group компаниясы мен серіктес DDS корпорациясы. Ол қай жақтан? DDS IT компания, америкалық IT компания, нарықта жұмыс жасап келе жатқанына 20 жылдан асқа уақыт болған, және өзінің мына нарықта дұрыс екенін дәлелдеген компаниялардың бірі. Оны сіз интернет арқылы тексере аласыз, және сол DDS компаниясының сайтына кірсеңіз, солардың партнерлары дегенде, значит, серіктестері дегенде JP Morgan, Morgan Stanley, Bank of America, BNP Paribas сияқты белгілі алпауыт банктар мен корпорациялардың арасында Century Group тұрғанын сіз көре аласыз. Мына осы таблица сіз көріп отқан Century Group пен бірге бірнеше компаниялар мен бірге DDS компаниясы серіктес деген бұл DDS компаниясының сайтынан алынған. Сіз де бұны кіріп тексере аласыз. Енді компанияның әрбір адам компанияны таңдарда немесе өзіне берілген бір ұсынысты қабылдарда оны тексереді. Оны тексергенде ең бірінші заңдылық жағын тексеру керек. Заңдылық жағын тексеретін болсақ, біз компания Century System Group компаниясы Ұлыбританияда тіркелген, және сол Ұлыбританияның реестрында тексер аласы сол реестрда бар екен. Company House сол сайтқа кіріп, мына жоғарыда көрсетілген сілтемемен сол сайтқа кіріп, мына
uyaşıkka kampanyanın atın dürüst yazu arkılı nemese 1269-5421 degen rettik nomerdi koyu arkılı kampanyanın sol yerde nakti tirkelgenin siz köre alasız. Jäne onmen birge kiber jağdayda bolat eken kampanya tirkelgen jaksı. Ol bizden aksha jinap akshanı aynaldırıp jatır bırak tirkelgendegi jumıs bağıttarı baska bolu mümkün. Al bul jerde kampanyanın mına jerde kişkene dürüst körünbey tur al siz sayttan karasanız köre alasız kampanyanın nakti kanday jumıstarmen aynalsatını osı saytta körsetilgen. Bul belki Ulıbritanyanın restri bizdegi Yegov sıyaktı. Sonda kampanyanın nemen aynalsat deytin bolsak akparattık teknologiyalar salasındagı baska işaralar men aynalsat, investisyal korlardın kizmeti men aynalsat, aşık investisyal kampanyalardın kizmeti men aynalsat, jäne karjı narında narıktarın baskaru men aynalsat. Bul mine tek kana mine akşağa baylanıstı, karjıga baylanıstı jumıstarda atkaralat degen tırke, tizimi, kanday jumıstarmen aynalsatın tizimi nakti kursetilgen. Jäne kampanyanın karjılık kapitalı tölengen 5 milyon funtır sterling, ol bugünkü tanda 6 milyon jarımday amerikalık dolar. Mine osu jargılık kapitalı tölengen degen belgi kursetilgen. Onun barlığın siz sayt arkılı tekser alasız. Sonmen birge tağı bir kampanyaga degen senimdilikke ye buluğa mümkündük beretin kampanyanın LEI degen kodka ye buluğu. Kalkaralık zan tulganı sakestendir kodu LEI. Bul ISO 17442 kalkaralık standartına sakes zangı tulgaga berilgen kalkaralık karzı narındağı operasyalar men esep beru kezeñindegi paydalanatın biregei kod. Bul kodka ye kampanyanın esep kesabının bär aşık kez gelgen uaktta onu siz köre alasız degen söz. Mine osunday kodka ye bul da kampanyaga degen bizim senimizdi arttırat. Sonmen birge ömürge kelgen her bir tulga sıyaktı kampanyanın da özünün ömürge jumıs jasap kelgende alıp kelgen misiyası var. Bul misiyası her serikteske inovasyal kizmetti paydalanuğa jäne olar boyunca akşa tabuğa mümkündük beretin әлемдік қаржылық экожүйе құру. Компанияның миссиясы өте жоғары. Міне соны бірге орындай отырып, біз әртүрлі жан жағымыздағы адамдарға да және өзімізге үлкен табысқа жетуге мүмкіндігіміз бар. Міне компанияның бірнеше жылдар бойы зерттеп, бақылап, бағдарлап алға қойған мақсаттарын қарай отырып, мына бір жұмыстарды бүгінгі таңда компанияның алдына қойған мақсаттары әлде көп. Соның ішінде бүгінгі таңда іске асырылып отырғандардың бірі сауда, фармацевтика және қаржылық экожүйе. Енді біз саудаға тоқталатын болсақ, сауда трейдинг немесе форекс маркет. Жаңағы айтқан біз форекске ақша салуды ұсынып отыр. Ол қалай? Біз жағы 6-7 триллион ақша айналып жатқан жерге 100 доллармен кіру, 100 долларды біз соның ішіне өткізу дегеннің өзі ол бізге беріліп отқан үлкен мүмкіндік. Бүгінгі таңда үлкен мүмкіндік. Компанияның инвестициялық ұсынысы, сіз 100 доллардан бастайтын болсаңыз, 50-де 50. Демек, компания бүгінгі таңға дейін болашақты айтып отқан жоқ. Статистика бойынша 2020 жылы 14.5% айына берген болса, 2019 жылы 15.5% берген. Сонда бәрібір де екеуін де қосып бөлетін болсақ, 15.5% айына табыс әкеліп отыр екен. Сол табысты салымшының салған ақшасына қарай бөлсет. Ол қалай? Сіз 100 доллардан салған болсаңыз, 50-де 50.
Демек сізге 7,5% береді. 500 доллардан жоғары салсаңыз 60-та 40, 1,5 доллардан жоғары салсаңыз 65-те 35, 5000-нан жоғары салсаңыз 70-те 30, 10.000-нан жоғары салсаңыз 75-те 25, 25.000-нан жоғары салсаңыз 80-де 20, 50.000-нан жоғары салсаңыз 85-те 15%-мен салымшының немесе инвестордың пайдасына шешіп отыр екен. Мына жерде сен бас статистика, бұл жерде өткен айлардың ішінде біздің қандай пайда әкелгені компанияның. Бір айда 32% пайда келген болса, міне көріп отырсыздар. Бір айда 8%, бір айда 11. Міне бұл тек қана жаңағы уәде беру емес, өтіп кеткен уақыттан статистика. Со статистиканы бөлу арқылы жаңа 15%-ды көрсетіп отыр. Енді жаңағы айтып отқан 15%, 15,5% айына беретін болса, салымшының салған ақшасына қандай пайыз беретініне жеке-жеке тоқталуға да болады. Егер сіз 100 доллар мен 499 доллардың арасында салған болсаңыз, 7,175% пайда аласыз. 500 мен 1499% арасында салған болсаңыз, 9,3% аласыз. 1,5 мен 4999 арасында салған болсаңыз, 10%. 5000 мен 9999 доллардың арасында салған болсаңыз, 10,185%. 10.000 мен 10.000 доллар мен 24.999 доллардың арасында салатын болсаңыз, 11,6%. 25.000 мен 49.999 доллардың арасында салатын болсаңыз, 12,4%. Ал 50.000-нан жоғары салатын болсаңыз, 13,2% пайда көресіз екен. Енді күрделі пайыз әлемнің 8-ші кереметі деген ол әуелден бар ұстаным. Сол ұстанымды пайдалана отырып, компания бізге қандай пайда беріп отыр? Міне соған тоқтала кетейік. Егер сіз 500 доллардан бастаған болсаңыз, компанияның берген статистикалық пайда кірісі бойынша 9,3% алатын болсаңыз, бір жылда 1452 долларға жететін болса, екінші жылы 4700 доллар, ал үшінші жылы 16 мың долларға жетеді екен. Міне, сіз азғантай суммамен бастап, бірақ бұл жерде мана мен басында айтып кеткен уақыт өте жоғары рөл ойнайды. Сіз бүгін келіп, салып, ертең алып, сөйтіп пайда көре алмайсыз. Сіз пайда көретін болсаңыз, шыдауыңыз керек, бұл жерде тәртіп керек, және уақыттың маңызды рөлі зор. Уақытты сіз пайдалана білуіңіз керек. Сонымен бірге міне келесі таблицада бұл бәрі мысал есебінде көрсеткен 1,5 доллардан бастайтын болса, міне осы бойынша өте маған ұнайды. Себебі 1,5 доллармен бастап жіберіп, 3 жылда сіз пәтер алуыңызға мүмкіндік бар. Сіз бізде адамдар 3 емес 10-15 жылда пәтерге ипотекаға төлеп, немесе былай несиеге төлеп жүрген адамдар бар арамызда. Мына мүмкіндікті пайдаланып, сіз 3 жыл ғана шыдап, сіз өз таңдаған пәтеріңізді ешқандай ипотекасыз, кредитсіз алуға мүмкіндігіңіз бар. Ал егер 5000-нан бастайтын болсаңыз, онда сіз сол күнде, сол айда пайызға өмір сүріп бастадым дей берсеңіз де болады. Себебі 5000-нан салған салымшы айына 10% дегенде 500 доллардан алып отыруға мүмкіндігі бар. Енді таза мына жерде біз статистика бойынша енді 10-да 85 деп отырмыз ба? Өткен айларда біздің көргенімізге қарай 480-500 доллар таза ол салымшыға келіп отырады. Оны аймай шығарып отыруға да мүмкіндік бар. Егер шығармаған жағдайда сіз 3 жылда 315 мың доллардан асырады екесіз. Бұл деген өте керемет мүмкіндік, оны пайдалану сіздің қолыңызда.
Міне, сол қарапайым пайыз бен кешенді пайызды салыстырмалы түрде қарайтын болсақ, қарапайым пайыз деп отырғанымыз, сіз айма ай үстіндегі пайызды алып кете отыратын болсаңыз, 307 бұл жерде 21 айда 307.105% пайда әкелген болса, енді сіз салымшы қанша салдыңыз, соған қарай осының шетінен өзіңізге тиесілі аласыз. Ал кешенді пайыз үстіндегіні шығармай үстіне жұмыс жасата берсеңіз, ол 1669.126% пайда әкелді екен. Бұл 5 еседей пайда келді деген сөз сізге. Міне осы пайданы көрген дұрыс па, жоқ әлде тек жалаң пайданы көрген дұрыс па? Оны шешім қабылдау сіздің қолыңызда. Жалпы сіз өзіңіз шақырған адаммен отырып, ертеңгі күніңізге қарзылық жоспарды құруыңыз керек. Сіз қандай уақытта, қандай дәрежеге жеткіңіз келеді, соның барлығын отырып шешсеңіз, сіз сол дәрежеге жету өз қолыңызда. Сізге қиналмайтындай бір суммадан бастап, ары қарай қаржылық жетістікке жету өз қолыңызда. Енді біздің тоқталғанымыз Forex Market. Forex Market'те жаңа мен айтқандай $100 бастап, бұл жерде 5% жасанды интеллектке төлейтін комиссия бар. Бұл мысалы сіз $100 бастасаңыз, $105 саласыз. Себебі оны алдын ала түсінікті болу үшін. $1000 салатын болсаңыз, $1050 саласыз, $50 комиссияға кетеді, $1000-ыңыз жұмыс жасап бастайды. Демек, біз Forex Market'ке тоқталдық, онда салымшы өзінің мүмкіндігіне қарай, өзіне жағымды суммадан бастап, салып, инвестицияның иесі болуға мүмкіндігі бар. Компанияның екінші ұсынып отырған бағдарламасы медициналық каннабис. Фармацевтика. Медициналық каннабис, канапля немесе қарасора қазақша. Жалпы канапляны сұраныс дүниежүз бойынша өте жоғары. Оны қазіргі таңда тек қана 3-4% ғана қанағаттандырылып отыр екен. Және соның бәрін оқып алдын ала бағалай отырып, компания осы канапляны, медициналық канапляны өстіріп, оны аптекаға дейін жеткізіп, халыққа тарату арқылы соңған алдын ала біздің инвесторларды пайдалану арқылы, акцияны сату арқылы, демек пайда сол инвесторлар бірге бөлісуге дайын екенін көрсетті. Және ол бірінші, екінші этап өтті. Қазір оған тоқталамыз. Алдын ала бағалағанда компания өзінің жоспарлап отқан, болжап отқан жобасын толығымен іске асырған жағдайда 50 миллион евродан асатын пайда келеді екен. Ал егер оның акциялары IPO-ға шығатын болса, 100 миллион евродан асат деп күтілуде әкелетін пайда. Компания осының барлығын алдын ала жоспарлаған, сол жоспарлағаны бірте-бірте орындалып келатыр. Мысалы, компанияны Португалияда тіркеу, аймаққа белгілі бір ортада өсірудің жобасын бекіту, өңдеуге және өсіруге лицензия алу, осылардың бәрі орындалып, қазіргі таңда сондай жұмыстардың бәрі қолға алынып, істеліп жатыр. Міне, өндірістің бірінші кезеңі $5000-ға 5500 акция алу мүмкіндігі үстіміздегі жылдың 1 ақпанына дейін өтті. Екінші кезең $10000-ға акция алу мүмкіндігі июнь айына дейін өтті. Енді сонда одан кейінгі нәтиже қандай дейтін болсақ, шикізат сатудан түскен дивидендтер 70-200% арасында пайда келеді деп отыр. Ал акция сатудан түсетін пайда
10-20-30 есе болады деп күтілуде. Оның бәрі уақыттың еншісінде, болашақ көрсетеді. Міне соның бәрін біз болашақта көретін боламыз. Ал енді компанияның үшінші ұсынып отырған бағыты ол қаржылық экожүйе. Қаржылық экожүйеде SNT, S-Wallet, S-Blockchain осы бағыттарды ұсынып отыр. SNT бұл орталықтандырылған ұсынып отырған, өзінің пайдаланып отырған ішкі валютасы деп айтса болады. Бүгінгі таңда сіз егер осы отырған инвестор болсаңыз, сіздің кабинетіңізде 500 SNT-ға дейін сыйымды. Ары қарай сыйымдылығын арттыру өз қолыңызда, оған қазір тоқталамыз. Ал S-Wallet көп функционалды төлем жүйесі. S-Wallet пайдалану арқылы әртүрлі төлем жасауға мүмкіндігіміз бар. Ал S-Blockchain заманауи жеке блокчейн жүйесі. Ол өте керемет мүмкіндіктердің бірі, және біз оған SNT экожүйесінде қауіпсіз жедел таза қаржылық операциялар пайдаланатын қызметтік токен. S-Wallet әлемнің кез келген нүктесінде криптовалюталармен және кез келген күрделі транзакцияларды жасауға мүмкіндік беретін көп функционалды төлем жүйесі. S-Wallet-ті пайдалану арқылы біз кез келген төлем жасап және оны лезде орындауға мүмкіндігіміз бар. Қандай артықшылықтары бар десек, криптовалюталарды бір жерде сатып алып, сатып айырбастайтын мүмкіндік бар. Және әрбір шот 3 деңгейде қорғанысқа ие, және жылдам. Кез келген төлем жасалған уақытта лезде орындалады. Міне сонысымен ол қызықтырып отыр, және онысымен бізге пайдалы. S-Wallet дебиттік картасын пайдаланып кез келген төлем түрін жасаймыз. Себебі міне компанияның тағы бір жоспарларының ішінде өзінің банк, жеке банктарының ашылуы жоспарланған. Міне болашақта ол болады. Сол кезде біздің инвесторлардың қолында дебиттік карта болады. Сол картаны пайдалану арқылы біз кез келген жерден сол кабинетімізде бар ақшамыздан, мысалы SNT ма, SNT-ді кез келген жерде сауда есебінде пайдалануға мүмкіндігіміз бар. S-блокчейн ашықтықты, қауіпсіздікті, жоғары өнімділікті және өзара қарым-қатынастың барлық кезеңдерінде транзакцияның төмен шығындарын қамтамасыз етуге арналған жаңа буын жеке блокчейн желісі. Енді бұлардың барлығын сіздер өзіңіз инвестор болғаннан кейін ары қарай түсінуге мүмкіндік ала аласыз. SNT-ді пайдалану арқылы сіз қосымша пайда көруіңізге болады, және оны инвестиция есебінде пайдалануыңызға мүмкіндігіңіз бар. Инвестицияның мерзімі 130 күн, және ең төменгі инвестициялық сума 10,000 SNT. Оның пайда келу себебі SNT-де қаншалықты айырбас немесе транзакциялар болады, соның арқасында SNT-дің құны өседі, және пайыз жағынан да өседі. Автоматты түрде қайта инвестициялау мүмкіндігі бар, және SNT-ді жазылым жасап алған адам ғана SNT-мен инвестициялауға мүмкіндігі бар. Себебі сізде кабинетте тек қана 500 SNT сыйымды, оны сіз инвестициялай алмайсыз, ал 10,000 қылу үшін қосымша жазылуға тура келеді. Қосымша жазылу деген сіз кабинетте жаңа 500 сыйымды дедім, ал $100 төлеу арқылы 10,000-ға дейін сыйымды қылуға мүмкіндік бар. Сіз $100 төлесеңіз 10,000 SNT сыйымды қылып ала аласыз. Сол 10,000 SNT-ді ол $1,700-дай орта есеппен, соны сіз бір айға қойып, бір айда 6-7% пайда көруіңізге болады.
Ar karay 300 dolar tülü arkayı 50 mın esentiğe sıyımdı gıla alasız. Jene o kese jasandı intelekke tüleytin 5%'n oranına 4% tüleysiz. 100 mın 500 dolar tülü arkayı 100 mın esentiğe sıyımdı gılsağınız jasandı intelekke 3% tüleysiz. 1000 dolar tülü arkayı sıyımdılığın milyon esentiğe deyin jetkiseniz jasandı intelekke 2% tüleysiz. Onun da ekonom jasauğa mümkündükleri var. Mine biz kompaniyanın usunu oturgan, әзірше орындалып отырған 3 бағытты көрсеттік, 3 бағдарламаны көрсеттім. Енді түсінбеген сұрақтарыңыз болса, өзіңіз шақырған адаммен отырып, барлығын шешуіңізге болады. Немесе қазір кішкене уақыт қалса, мен жауап беруге тырысам. Одан ары қарай да компанияның алға қойған мақсаттарының ішінде көп нәрселер бар. Солардың бәріне бірге болсаңыз ғана біліп жетсе аласыз. Және сонымен бірге компания осы ұсынып отырған бағдарламаларды басқа бір бағыттарда халыққа жеткізу емес, өзінің инвесторлары арқылы жеткізуді мақсатқа қойған екен. Ол серіктестік бағдарлама. Бізде болат, сіз мен салам ақша, бірақ ешкімге ештең айтпайын деуіңіз мүмкін. Олай да істеуге болады. Бірақ сіз мынандай жақсы бағдарламаны бүгінгі таңдан ертеңгі күнге дейін ақшаңызды өсіру бағыттарын жақсы жерін көріп отырып, неге өзіңіз жақсы көретін адамдарға, туғандарыңызға, туыстарыңызға айтпасқа? Бұл да жақсы миссия. Адамдарға қаржылық сауаттылықты үйрету, олардың ертең күнге ақшаларын жақсы жерге қоюды үйрету, ол жақсы миссия. Оны неге жеткізбеске? Компания сол инвесторлар арқылы соны ары қарай жеткізуді ұсынып отыр. Бұл серіктестік бағдарлама. Серіктестік бағдарлама болғанда қалай болады? Сіз инвестор болған күннен кейін, егер серіктес болып артыңыздан адам шақырғыңыз келсе, сіз 5%-да тұрасыз. Сіздің артыңыздан 3000 қаржылық айналым болған кезде, немесе сіздің артыңыздан 3000 доллар салынған кезде, сіз 7%-ға өтесіз. Ал 10000 қаржылық айналым болған кезде, енді 3000-ның үстіне 7000, бұл жерде үстіне қосылу арқылы істелінеді. 3000 үстіне 7000 қосылып 10000 қаржылық айналым болған кезде сіз 9% деңгей 9%-ға немесе 3-ші деңгейге өтесіз. Ал 25000 қаржылық айналым ол командалық айналым 25000 болған кезде сіз 4-ші деңгейге немесе 10.5%-ға жетесіз. Және бұл жерде бір компанияның тағы бір жақсы ұсыныстарының мүмкіндіктерінің бірі, компания 25000 қаржылық айналым болған кезде сізге 1000 доллар сыйақы береді. Ары қарай 50000 болғанда 2000 доллар сыйақы, 100000 болғанда 5000 доллар сыйақы. Солай көбейу арқылы 25000 доллар сіздің командалық айналым болған кезде миллион доллар сыйақыға жетуге мүмкіндігіңіз бар. Міне оның барлығы сіздің өз шешіміңізде, өзіңіздің қолыңызда. Енді жаңа айтқан маркетингтің 2-3 деңгейі немесе 9%-ға дейін сіз 10000 депозиттік сумамен жетуге мүмкіндігіңіз бар. Оған қосымша бізде маркетинг жоспарының қосымша бонустары бар. Себебі 16% деңгейге жеткеннен кейін ары қарай қалай өседі? 16%-ға жеткеннен кейін өзінен кейін 16%-дағы серіктес өсіп шықса, сонымен бірге сол айда 5 миллион қаржылық айналым болса, компанияның түгел сол айдағы қаржылық айналымынан 0.5% сыйақы беріледі. 3-16%-дық өскен кезде 3 миллион қаржылық айналым болған кезде бір айда
компанияның барлық қаржылық айналымынан 0,5 пайыз төленеді. Ал біз 16 деңгейдегі серіктес саны 5-ге жеткен кезде солайдағы команданыңы 1 миллион доллар қаржылық айналым болса, айнағы сол айдағы компанияның түгел сол айда жасалған қаржылық айналымынан 0,25% сияқы беріледі. Ал егер 16 деңгейдегі 10 адам болған кезде 0,125% сияқы төленеді екен. Бұл да компанияның бізге беріліп отырған өте жоғары мүмкіндіктері, себебі бір деңгейде тұрып қалмай, ары қарай табыс табудың өте үлкен жоғары жолдары. Енді манадан бері айтып жатырмын, саласыз, көресіз, пайда көресіз, саласыз деп, ол көрген пайданы қашан шығарамыз деген сұрақ болатын болса, сіз негізгі сомаңызды, негізгі инвестицияңызды 3 айға дейін шығаруға мүмкіндік жоқ. Себебі мана айттым, уақыт бұл жерде өте жоғары рөл ойнайды деп, маңызды деп, 3 айдың ішінде шығара алмайсыз, 4-ші ай мен 6 айдың ішінде минус 30% комиссиямен шығарасыз, 7-ші ай мен 9-ші айдың ішінде 20% комиссиямен, 10-ші ай мен 12 айдың ішінде 10% комиссиямен, 1 жылдан кейін комиссиясыз. Демек, 1 жылға дейін шыдау керек. 1 жылдан кейін сіз комиссиясыз өзіңіздің негізгі сомаңызды шығара аласыз. Және үстіндегімен қоса. Ал ай сайын шығарып отырам десеңіз, сіздің үстінен ай сайын көрген кірісіңіз ай сайын қол жетімді. Тек уақытында реинвестиция, инвестиция деген бар, реинвестиция сөндіріп, уақытында сіз шығарып алуға мүмкіндігіңіз бар. Ал серіктестіктен көрген пайданы 24-7 деген жүйемен қол жетімді. Кез келген уақытта сіз тапсаңыз, сол күні шығарып алуға мүмкіндігіңіз бар. Енді жұмыс болғаннан кейін жетістік болады. Міне бүгінгі таңдағы біздің жетістіктеріміз, бүгінгі таңда 25 миллион командалық айналыммен 2 адам бізде, 2 серіктес миллион долларлық сияққа жетті. Және одан кейінгілері бізде мысалы 1000, 2000, 5000 дегендер күнде-күнде өзгеріп жатады. Сондықтан мынандай осы біздің жетістіктеріміздің ішінде қатарында болу сіздің өзіңіздің қолыңызда. Зейін қойып тыңдап, менімен бірге болғандарың үшін мыңда бір алғыс, сенімді серіктеспен сәтті инвестициялауға шақырамын. Және сұрақтарыңыз болса, қойсаңыз болады, кішкене ғана уақыт бар, қойсаңыз болады. Егер сіздерге шешім қабылдауға мен себепкер болсам, түсінікті болса, мен оған қуаныштымын. Жалпы бүгінгі тыңдаған осы презентация жазылымда болады. Оның жазылымын пайдаланып, өзіңіздің таныстарыңызға, қазақ тілді таныстарға тарату арқылы осы бағдарламаны түсіндіруіңізге мүмкіндік бар.